Сәлеметсің бе оқушы? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жеңіл атлетика. Әртүрлі физикалық жүктеме кезіндегі ағзадағы өзгеріс, төменгі сөрелік қалып 30-60 метр қашықтыққа жылдам жүгіру. Оқу мақсаттары: денсаулықты нығайтуға бағытталған арнайы спорттық техника қауіпсіздігі нормалары мен ережелерін түсіну. Сабақтан күтілетін нәтиже: сөрелік қалыпты меңгереді, 30-60 метр жылдам жүгіру әдісін меңгереді. Денсаулықты нығайтуға бағытталған арнайы спорттық техника қауіпсіздігін нормалары мен ережелерін түсінеді. Жалпы дамыту жаттығуларының ағзаға тигізер әсерін түсінеді. Спорттың падишасы саналатын жеңіл атлетика туралы мәлімет. Жеңіл атлетика спорттың ең көп тараған түрі. Халықаралық әуесқойлық жеңіл атлетика федерациясы 1912 жылы құрылған. Оған қазір 200-ге жуық ұлттық қоғамдық бірлестік біріккен. Олимпиялық ойындар 1896 жылдан, дүниежүзілік чемпионат 1983 жылдан өткізіліп келеді. Жеңіл атлетика ойындары өте көнеден белгілі. Ол ежелгі олимпия ойындарының бағдарламасына енген. Жеңіл атлетиканың Қазақстанда дамуы: Қазақстанда алғашқы ресми жеңіл атлетикалық жарыс бүкіл қазақстандық бірінші спартакиада 1928 жылы Петропавл қаласында өтті. Республикада жеңіл атлетикадан тұңғыш рет ксроның спорт шебері атағын Бекбаев алды. Қазақстанның жеңіл атлеттері олимпия ойындарында, дүниежүзілік чемпионаттар мен халықаралық жарыстарда жоғары нәтижелерді көрсетіп, жеңімпаздар мен жүлдегерлер атанды. Қазақстандықтар арасында олимпиялық ойындарға тұңғыш қатысқан спортшы Кадяйкин болды. Тәуелсіз елімізге тұңғыш алтын медальді 2000 жылы Сиднейде өткен 27-ші олимпиадалық ойындардан кедергі арқылы жүгіруші Ольга Шишигина келді. Жеңіл атлетиканың тарихы ежелгі дүние дәуіріндегі халықтардың іс-әрекетінен басталады. Табиғи қозғалыстар, яғни жүру, тұру, секіру, адам бұлшықеттерінің қозғалысы адамзат пайда болған дәуірден бастау алады. Мәліметтерге сүйенсек, жеңіл атлетикадан жарыс біздің эрамызға дейінгі 776 жылы өткізілген. Енді сабағымыздың негізгі бөліміне көшпес бұрын әдеттегідей денемізді алдағы күшке дайындау мақсатында жалпы дамыту жаттығуларын жасап алайық.
халықтар жүгіріп өтеді. Төбеңгіден халық байлығында алады. Күлеге команда жүрген кезде оқушы пресс-зонаға келіп, екі қолын пресс-зонаның үстіне қойып, қызығына қойып, аяғымызды зеден жарқын көріп отырамыз. Биылымыз сәл алға, ақ Сүрелік қалыпқа тұру, сөреден жүгіріп өту, жүгіру әдісінің дұрыс орындалуын сөретке қарап та орындап үйден үйрен. Көрсетілген сөретті мұқият қара. 30-60 метрге жүгірген кезде терең тыныс алып, қол аяғымыздың ширақ қозғалуынан қадағалау керекпіз. Бүгінгі тақырып бойынша үйге тапсырма, жеңіл атлетика сабағында қауіпсіздік ережесін қайталау. Жалпы дамыту жаттығуларын қайталау, жүгіру барысында сөреге тұру қалпын, 30-60 метрге жүгіру қалпын көрсетілген видеодан суреттен қарап орындау, бірнеше рет қайталау. Үй тапсырмасын орындауды ұмытпаңыздар, сабақ аяқталды, сау болыңыздар, спортты жаныңа серік ет.